Бүгін біз 2014 жылы шыққан «Благодетель» деген киноға шолу жасаймыз. Достар, каналымызға тіркеліп, қолдау білдіріп кетіңіз, ал біз бастадық. Бас кезінде басты кейіпкерімізді көрсетеді. Есімі Абхирам. Ол өзінің отбасы жайлы және ата-анасының берген жақсы тәрбиесін айтып жатады. Оның әкесі дәрігер Чандра Сихар деген кісі. Медициналық колледждің деканы болды деген жаңалыққа ие болады. Отбасы жақындары құттықтауда. Чандра Сихарды салтанат залында барлығы құттықтап жатады. Алайда, жариялаған кезде декан атағын мүлдем басқа адамға береді. Чандраның көңіл күйі түсіп қалады. Үйіне келеді, үйінде оны жақындары құттықтап жатыр, бірақ сол қалпы көңіл күйсіз қалады. Бөлмесінде жүрген әкесіне ұлы Абхирам келеді. Сол кезде Чандра Сихар, кезінде әкемді тыңдамай шетелге кетіп қалған едім. Соның кесірі шығар, менің жолымның болмай жатқаны дейді. Сосын Чандра Сихар сақтап жүрген сырын, яғни әкесінің суретін және басқа да туыстарын көрсетеді. Кезінде жергілікті Индия елінің бір шағын ауылында Чандра жұмыс істеген екен. Оның әкесі айтпақшы есімі Баладжу, ұлы үшін қатты қуанып жүреді. Бір күні Чандра сүйіктісін әкеліп, екеуміз Америкаға кетеміз деп әкесіне жар салады. Содан бері әкесі екеуі келіспей, қысқаша айтқанда Баладжу ұлы Чандраға көзіме көрінбе, сен еліңді саттың, осыдан бастап менің ұлым емессің дегендей сөз айтқан екен. Оны естіген Абхирам әкесіне, неге сен атамызды тастап кеттің дейді, енді кешірім сұрасаңшы дейді. Оған Чандра Сихар, жоқ, әкем мені ешқашан кешірмейді, ол сондай қатайған адам дейді. Екінші күні Абхирам бейне жазба қалдырып кеткен екен. Ол бейнеде Абхирам атасының үйіне баруға бел буғанын айтады. Солай Абхирам Индия еліне ұшып келеді. Оны ол жерде Бани деген жігіт қарсы алады. Дос екеуі түнгі кешке барады. Ол жерде Абхирам Сатия деген қызды көріп қалады. Ол қыз қуып жүреді. Сосын Абхирамға тиісіп қалады. Абхирам оны суретке түсіріп алған еді. Сосын Абхирам атасы тұратын ауылға келеді. Ол жерде тұрғындар әтеш төбелестіріп ойнап жатыр екен. Бір кезде құмаршылардың барлығын Баладжу, яғни атасы таяқпен қуады. Абхирам да атасына көмектесіп кетеді. Сонда солардың арасынан біреуі Абхирамға тіс қайрап кетеді. Көресің әлі дегендей түр жасайды. Енді Абхирам бірден атасына немересім деп айта алмайды. Сондықтан ауылды зерттеуші ретінде жүрмін деп айтады. Ал атасының маңайындағы жүргендер барлығы Абхирамның туысы екен. Бір кезде көшеде бір кішкентай қызды көрсетеді. Ол биіктен түсе алмай жатыр. Астында анасы. Сол кезде Абхирам көмектеседі. Абхирам бәрін танып жатыр. Бір кезде әжесі Абхирамға танығандай қарап қалады. Сосын барлығы бұл кісі кім дегендей қарап тұрады. Атасы келіп, бұл жігіт ауылды зерттеуге келді. Біздің қонақ болады дейді. Өзін Рам деп жұртқа таныстырады. Сосын Абхирам кәдімгідей бәрімен танысып жайғасы болады. Бейне қоңырау арқылы әкесі мен қарындасына шығып бәрін айтады. Ал енді бір жерде бағанағы көз алайтқан жігіттің әкесі ұлына ұрысып жатыр. Мен сені жігіт десем, сен немене бала сияқты қораз төбелестіріп жүрсің дейді. Оған қасындағылардың біреуі, бәріне сенің ағаң кінәлі, ол бәрін таяқпен ұрды дейді. Қысқасы, бұлардың Баладжуға өздерінің өшпенділігі бар екен. Ал Абхирам атасымен ойнап жүреді. Бір кезде Сатия келеді. Ол атасының алыс немересі екен. Абхирам көріп танып қояды. Сатия да оны көріп ыңғайсыз жағдайда болады. Абхирам болса Сатияның көзінше телефонын қарап қояды. Атасы немересін ауылмен таныстырады. Атасы жолда тағы да жұмыссыз отырғандарды қуады. Ал Сатия болса басқа қыздардан және әжесінен Абхирам жайлы сұрауда. Неге оны үйге кіргіздіңіздер дейді. Абхирам мен Баладжу екеуі егістік жақта жүреді. Бір кезде бағанағы бұзық жігіт адамдармен отырады. Айтпақшы есімі Бачи. Олар егін жерді қопаруда. Баладжу болса кетіңдер дейді. Әлгі жігіт үлкен кісіге дөрекілеу сөз сөйлейді. Сол кезде Абхирам әлгіні ұрып жібереді де үлкенді сыйлап үйрен дейді. Бір кезде Бачидің ағалары келіп кешірім сұрайды. Баладжу оларға кетіңдер дейді. Бачи болса тағы да алайып қарап кетеді. Артынан Сатия Абхирамды шақырып суреттерді өшірші және мені түнгі клубты көрдім деп атақ айтпашы дейді. Абхирам болса біраз әзілдесіп, ал оның орнына мен не аламын деп ашуландырады. Сосын бұл отбасында сәл әндету болады. Кейін әлгі Бачидің ағалары Баладжуға келеді. Яғни егістіктен бір жер алайық, сол жерге ғимараттар тұрғызайық дейді. Оған Баладжу келіспейді. Ауылдың керемет құндылығы ол егістік. Сендер соны құртпақшысыңдар ма? Жоқ, рұқсат бермеймін дейді. Сосын есік алдында Абхирам атасымен күш сынайды. Атасы болса намысшыл екен, жеңілгенін мойындамайды. Маңайда тұрған Чандра Сихардың портреті құлайын деп жатқанда Абхирам ұстаймын деп қолын кесіп алады. Абхирам болса әлгі қыз Сатияға қырындай бастайды. Бірақтан қыз оны сыртқа далаға шақырады да артынан ағаларын шақырады. Абхирам бір екеуін ұрып жіберіп, бірақ саған ешқашан қол көтермеймін деп ағасына айтады. Бірақ бұл ағасы оны білмейді ғой. Сонда арасында біреуі оған мынаны ішкіс
Сонда мас болып бәрін айтып береді кейде. Әлгі ағасы оған қинап тұрып аузына құяды. Дәл сол жақта Бачи да жүреді. Ол сыртта қарап тұрады. Сосын мыналар ішкізіп болған соң Абхирамды итеріп қызықтап жүреді. Дәл сол кезде Бачи қарсы алады. Бачи болса Абхирамды ұра бастайды. Ал әлгілер сырттан бағылап мәс. Сосын Абхирам өзінің футбол ойнағанын есіне алады да бәрін жан жаққа шашып тебеді. Қысқасы бәрін ұрып тастайды. Сосын Абхирам қайтадан Сатияның бөлмесіне келіп тиісіне бастайды. Осы жолы бетіне лай жағып әбден мазақ қылады. Сосын құшақтап қой дейді. Сонымен қатар әрдайым менің бетімнен сүйіп жүресің дейді. Артынан өздерімен әндетіп кетеді. Сосын бұл әулетте Четри деген қыз бар еді. Атасы соны тұрмысқа бермекші болады. Оны Сатия бағанаға ағасына айтады. Себебі ағасы Четриге ғашық еді. Айтпақшы есімі Бангари. Сол Бангари Четри отырған жерге келіп оны алып кетеді. Сосын өзімен некесін қидырмақшы болады. Артынан Абхирам келіп олай болмайды деп еді. Әлгі Бангари оны ұра бастайды. Сосын балалары жу келеді. Ол ұлын Бангариді ұрып жіберіп полиция қызметкерлеріне тапсырады. Олы болса ашуланады. Четри екеуміз бір-бірімізді сүйеміз. Неге қарсысың дейді. Балалары жудың қан қысымы көтеріліп емханаға жатқызылады. Абхирамның телефоны түсіп қалған еді. Оны Сатия тауып алады. Сол арқылы Абхирамның кім екенін біліп алады. Егер атамыз білсе, сен таяқ жейсің деп енді Сатия қорқытады. Артынан екеуі кездесе бастайды. Ал Бангари болса қайтадан әкесіне айта бастайды. Четримен үйленейік деп. Сосын Бангари Четридің бөлмесіне кіріп кетіп, оған атылмақшы болады. Артынан естіп қалған балалары Джу тағы да ұлын қуып шығады. Сосын Абхирамның әкесі жүк көліктерімен ауылға медициналық заттарды жібереді. Оны Абхирам күтіп алу керек. Бірақ ашуланған Бангари білместіктен сол жүк көлігін құртпақшы болады. Абхирам келіп тойтарыс жасауға тырысады. Артынан Бангари тағы да Абхирамды ұра бастайды. Сол кезде шыдай алмай Абхирам бәрін айтады. Чандра Сихардың ұлы екенін айтады. Сосын Абхирам жүк көлігінен заттарды шығарады. Оған Бангари көмектеседі. Екеуі бірден бағанағы бандиттардың үйіне барып ескерту жасап кетеді. Содан екеуі емханаға заттарды түсіріп жатады. Бір кезде біреу келіп Абхирамға сенің қарындасың келді дейді. Абхирам шоршып бәрін айтып қоямы деп атасының үйіне барады. Келсе қарындасы отыр екен, ештеңе айтпапты. Артынан Абхирам Бангаридің үйге келуіне амал жасайды. Баларадзуға барып Бангаридің келуін өтінеді. Солай Баларадзу Бангаримен сөйлеседі. Ақыры әулетте тыныштық орнап, Бангари Четриге үйленеді. Әулетте үлкен той жасалады. Басқа жақта бандиттар бастарға тығып отырады. Бір кезде біреу келіп, Баларадзу емхана ашты. Ал біз отырмыз әлі дейді. Абхирам әкесімен телефонмен сөйлесіп, жатқанда сыртта Баларадзу көріп қалып, тұтқаны берші, әкеңе рахмет айтайын, сендей ұлды тәрбиелегеніне дейді. Чандра Сихар үндемейді, ал Баларадзу рахмет айта бастайды. Бір кезде бір кісілер келіп, Сатияға құда түсуге келеді. Келісім жасап кетеді. Оған Сатия қайғырады. Ол Абхирамға сезімін айтады. Абхирам болса, атамыз рұқсат бермес дейді. Осыны білген Бангари үйге жетіп келіп, бәріне сүйгендер қосылу керек. Сатия мен Абхирам бір-бірін сүйеді. Бермеңдер Сатияны басқа біреуге дейді. Сосын Бангари мен Сатия Абхирамның кім екенін бәріне жария етеді. Әжесі болса, Абхирамды құшақтай кетеді. Бір кезде сырттан атасы Баларадзу келіп қалады. Ол болса, немене менен жасырып жатсыңдар деп айғайлай бастайды. Сол кезде Абхирам бәрін мойындайды. Абхирам бәрін айтып тастап, ұялып кетемін деп шешеді. Солай қарындасымен соңғы рет емхананы қарап тұрғанда Бачи адамдарымен келіп қарындасын алып кетеді. Алайда Абхирам артынан қуып әлгілердің бәрін ұрып тастайды. Бачи болса кешірім сұрайды, бірақ артынан Абхирамның артынан оқ атады. Сол кезде Бангари де келіп қалған еді. Абхирам есінен танып қалады. Бір кезде көлікпен Чандра Сихар да келіп қалады. Солай барлығы ауыл емханасына барады. Сол кезде әкесі ұлына ем жасайды. Абхирам көзін ашпай жатыр. Бір кезде бөлмеге атасы Баларадзу келеді. Ол Абхирамға қарап жылы-жылы сөздер айта бастайды. Сол кезде Абхирам көзін ашады. Сосын атасы сені емдеген дәрігер қайда? Рахмет айтайын дейді. Сонда Абхирам әр жаққа қарап тұрған әкесін көрсетеді. Баларадзу рахметін айтып сізге қалай жақсылық жасай аламын дейді. Сол кезде Чандра Сихар бұрылып әкем тек мені бір рет құшақтаңызшы дейді. Баларадзу жылап ұлын құшақтап жібереді. Бәрі жылап жібереді. Сосын Баларадзу екі ұлын құшақтайды. Артынан немересіне рахмет айтып маңдайынан сүйеді. Артынан Абхирам мен Сатия үйленеді. Солай кино аяқталады.